Жігіт Зылиханың құшағына бұлқына босанып атып тұрды да, не өңі не түсі екенін ажырата алмаған күйі, ақ шымылдықшы деді үрейлене. Дабылдың аулы тау ішінде еді. 10 кластың жазғы каникулында жарты айдан астам армансыз жүріп қайтқан есінен шықпас. Ойнап жүріп-ақ ойлап жүрер Дабыл Мұсабаевпен бір класта оқи тұра, Бағдат оның қасында өзін сәби сезінетін. 2 айдай өз ауылында мехнат шеккен аздаяқ Дабыл пішен жинатты, топан түсіртті, үйлерінің сыртын сылатты. Обалы не керек? Тамашаға да қарық қылды. Сонда ғой, отырыс ұйымдастырып қыздармен таныстырды. Бірақ Бағдатқа Зылихадан өзге кім керек? Аңға алып шығып арқар көрсеткенін айтсашы. Балапандарын жетім қалдырып 4-5 кекіліп атты алды Дабыл. Қылықтарының бір ұнады, бір ұнамады. Бірін көріп екі қолын төбесіне қоя безіп кеткісі бар. Екіншісіне елтіп сиқырлана байланып қалады. Қас қарая Дабылдың сойқын сырлы жорықтары басталатын. Шырттай қараңғыда көздері шырадай жанады, қатты көреді. Биік-биік тау жаңғырықтарының ара-арасымен алып өтіп, бұта шарбақпен қоршалған қауындықтардың біріне таянады. Қауын әлі пісе қоймаған, ішінара ғана рең алғандарын түн баласында табу қиын. Сонда да көк шапша кезінде сан соғып қалмау үшін озықтау балалардың сотанақтығынан сақтандырар күзетіп жатады. Дабыл Бағдатты бұта шарбақтың сыртында қалдырып, өз секіріп өтіп жорғалай жөнеледі. Күзетшінің көрпесі ай жарығымен ақтаңданып көрініп жатқанмен қауынның пәлегін сыбдыр еткізбей еңбекте еркін аралап, еменбей иіскейді сабазың. Тойып алған соң қабық пен шопақты арық суына шолп-шолп лақтыра сүтті бастарын қаққылап ауыл шетіндегі қой қораға қарай беттейді ғой баяғы. Айнала қанша аппақ сүттей болғанмен қой қораның төңірегі қарауытып, маңайындағы бір-екі үйшік мүлде жұмбаққа оранып тұрғандай болады. Дабыл сол жұмбақ үйдің біріне кіріп кете ме, қараңғылық ораған қораға сіңіп кете ме, біраз жоғалып барып күтпеген жерден қайта пайда болады. Екінші әлде үшінші рет осынау оқиғалар мен суреттер қайталанған күні Дабыл қора жақтан қатты түтігіп ашуланып қайтқан. Болды, бұдан былай келмеймін, болды, келме деді. Дабылдың шықшыты бұлтылдап, түн болғанмен түтіккен ай сәулесінен абанық көрінді. Өзі айтпаса да анық-қанығын дәлел-дәйегін сұрау қиын. Бұрқ етіп қайнай салатын жыны жаман. Сол жолғысының бәрі жөні бөлек. Дабыл сол бетімен Бағдатты сүйрелей сүмеңдете ертіп алып, ауылдың шетіндегі бір үйге әкелді. Ай әлі жарық еді. Адам біткен қалың ұйқы құшағында. Ояу сандалып жүрген екеуі ғана. Әлгі үйдің терезесін тарс еткізіп оп-оңай ашып алды. Тар бөлмедегі төсек ап-айқын көріне кеткені, қайдан тауып ала қойғаны беймәлім. Дабылдың долана томарынан да қап-қатты қолында жіп-жіңішке обызын сым темір пайда бола кетті. Ұшын сәл ғана қайырып, қысыңқылау қармақтай иіп алды да сумаңдатып үй ішіне жүгіртті. Төсекте жатқандардың үстіндегі көрпені көзді ашып жұмғанша жұлып алып, ашты да жіберді. Көрпе астында жатқан екеуі тырдай жалаңаш еді. Бағдат, иә, Дабылдың кластасы ай жарығы барған сайын сүтті молырақ себелеп тұрған шақта әлемде не болып не қойып жатқанын білуден қалған. Есеңгірі естен танған Бағдат Төлеев 17-ден 18-ге қараған жасында тыр жалаңаш тірі әйелді тұңғыш рет көрген болатын. Көрпе бірден ашылып төсек орын шашыла берген сәтте шошып барып шалқалай аунаған келіншек үн шығара алмай, қос қолымен ауа қармалған. Не болғанын білмей, біле алмай көрпесін іздеп таба алмай, басқа бірдемелерді жамылмаққа әрекеттенді. Күйеу кешірек оянды. Ояна сала терезе жаққа бір әйеліне екі алақтай қарап айқайға басты. Бұлар зытты. Арттағы айқай-шу шаң-шұң естіліп тұрды. Келіншек жылағандай ма, еркектің даусы дей түскендей ме, шәуле биттер үрді. Солардың бәріне кемпірдің бажылдағаны араласып кетті. Бағдаттың сол бетімен зыта бергісі келген, алайда Дабыл тоқтатты. Бұлар аса көп ұзай қоймады. Жаңағы үй жап-жақын екен ау әлі. Еркек далаға шығып әлдекімді іздегендей боқтап балағаттап қойды. Дегенмен сырттағы дауыс іштегідей ғана бәсең. Қалың ағаш ішінде бәрін бақылап отырған Дабыл саспайды. Асығар түрі жоқ. Айқай-сүренге түк те қатысы жоқ адамдай пысқырып та қарағысы келмей, орнынан марғау көтеріліп есінен қоятынында не дерсің? Ертеңіне Бағдат Дабылдың бетіне қарай алмады. Неге өйттік, ол қай қылығымыз деп сұрай да қоймады. Қайтатынын ғана айтты. Өз-өзінің итінің етінен бетер жек көрді сонда. Сен неменеге ішкірттене қалдың деді Дабыл. Түндегі жорығымыз ба? Себеп сол ма? Ол болса себебін айтамын әлі. 2 күннен соң машина келеді. Сонымен қайтасың. Жаяу бәрібір жете алмайсың. Жігіт деген қатын құсап, не болса соған бұртимас болар. Бағдат бала.
қалуға мәжбүр, қандай ғана сиқыры бар білмейді. Келесі күні түнде, бәлкім түн ортасынан ауып бара жатқанда, бұлар тағы да терең сайда әңгелеп жеп отырды. Бағдат бала, деді Дабыл, менің кей қылықтарыма таңданып, қартаймай-ақ қойғын, жарай ма? Мен мұнда мүлде басқамын. Ал мектептерінде менен тартыпты адам тапшы, таппайсыңдар. Мұғалімдердің ағыл-тегіл ақылын екетпеймін, өздігімнен жан баласына тиіспеймін. Оқуым да онша жаман емес. Ал енді ауылымда өзіме өзім иемін. Еркіндік беріңдерші бір ай, жарым ай. Солай, Бағдат бала. Қой қорама көкейіңдегінің біріншісі сол ғой. Қорадағы қоржын тамды жап-жас жесір келіншек тұрып жатыр. Соған бардым. Айтсаң айта ғой елдің бәріне. Айтып жын ұрып па, деді Бағдат. Бұрында бір-екі рет барып бекерге әуре болып қайтқанмын. Құшақтайтын өзі, бетімнен сүйетін өзі. Сөйтіп алып, аласың әлі, бұзылмаған әлден деп жолатпайды. Ал кешке барып едім, енді көзіме көрінбегін. Табалдырықтан аттап байқаш, жалпақ жұртқа масқаралаймын, деп отыр оттап. Батылданбақ болып едім, шапалақпен осып жібергені. Анық біреуді тауып алған анық. Пәдеріңе нәлетті, пәлсіне түсйтіп тек саған ғана сеніп айтамын. Сенгеніңе рахмет, деді Бағдат. Әлденеге ынтыға түсіп, тағы да айта түскенін тілеп отырды-ау сонда. Онысы несі екен? Сенем, әйтпесе айтам ба? Сонымен қой қорадан үміт үзілді. Басында көзін сүзген өзі еді. Енді бұйдаңды үзбегін баласың әлдеп иттей қылғаны батады да, қорлады да. Көреміз әлі. Әттен қыздарға тиюге болмайды да. Қызды қорласаң Құдай қарғысына ұшырайсың да. Әжем айтушы еді өстіп. Әрине тікелей емес, тұспалдап сездіретін. Әйтеуір бәрін білесің. Сен де білмей отырған жоқсың. Жай ғана аңқау болып отырсың. Жоқ, мен көп нәрсе білмейді екем. Сенен ғана естіп біліп жүрмін. Білмесең біліп ал. Қыздарды құрметтеу керек. Ал енді кейбір қатынға қой қорадағы пәдеріңе нәлет сияқтыларға басқаша қараудың айыбы жоқ. О баста ойнап тістелей сүйіп тиседі де ендігісі мынау. Бір мықтыны тапқан, қап. Қойшы Дабыл, қоймаймын, неге қоямай? Әне өстіп өзеурейтіні жақсы емес. Әңгіме үзілді. Екеуі де үн-түнсіз. Біраз отырып қалды. Кенет Дабыл орнынан ұшып тұрды. Жүр, деді бұйыра. Кеттік. Алып жаңғақтардың қара бұтақтарының ара-арасынан сүт саулатып қалқып барады. Осы кезде Бағдат Зылиханы іштей көп ойлағанмен сыртқа шығара бермейтін еді. Қатты сүйетін еді. Бірақ онысын өзінен де жасырғысы келетін. Сол Зылиха мұның әрбір әрекетін бақылап көріп отыратын секілді. Міне тағы да Дабылға шегіншекті ілесіп келе жатқанында орталықтағы суы селода тұратын Зылиха қарап тұрған шығар. Жол жиегіндегі жиделердің жапырақтары алтын жалатқандай жалт-жұлт жарқ-жұрқ. Дабыл тағы да бір үйдің жанынан ертіп келді. Тағы да терезесін өзіне ғана тән ептілікпен дыбыссыз ашты. Әбден әккі болған ба? Әлде бұл ауылдың терезелері кілттенбей ме, кім білген? Бағдаттың байқауынша бұл өткендегіден басқа үй еді. Иә, басқа үй екен. Анау ақ шымылдықты көріп тұрсың ба, деп сыбырлады. Көрдің бе? Шынында да бөлменің бір жағы тұтас ақ шымылдық еді. Төгіліп тұр-ау, төгіліп тұр. Ауылдағылар азайып кеткен адамдардың аузының суы құрып айта беретін, ілуде ғана кездесіп қалатын ақ шымылдық. Бағдаттың өзі ауылында да аз. Екі әлде үш үйде ғана бар. Кейде әдейілеп көруге баратын. Біреуі Жайсанкүл жеңгесінің үйінде. Барған сайын түкпіріндегі бөлмеге бір көз салмай өте алмайды. Ал енді мына ақ шымылдықта туп-тура Жайсанкүлдікіндей аппақ. Ақ шымылдықты айлы түнде көру керек екен де. Дабыл біледі ғой. Мың бір түнде мынандай шымылдық жоқ шығар. Болды, жүр, кеттік. Кеттік, деп күрсінді Бағдат қимай. Екеуі арық бойлап біраз жүрді. Бұл шымылдықтың ішінде біздің ауылдағы ең бақыттылар ұйықтап жатыр, деді Дабыл. Менен бір жас қана үлкендігі бар. 8-ден кейін оқымай ауылда қалған, жақында үйленді. Тойларда өзгеше өтті ғой осылардың. Бақытты, екеуі де бақытты. Көп адамдардың бақытты немесе бақытсыз екенін көздеріне қарап-ақ білерсің. Ақ шымылдықтарының сыртына дейін нұрланып тұрады ғой. Байқадың ба? Байқадым, деп тұтықты Бағдат. Әскерге бармай ма? Барады. Осы күзде алып кетуі де мүмкін. Күтеді де, артында біреудің емес келіншегінің сағына күткен рахат қой. Рахат. Мені Зылиха күтер ме екен? Бірақ ол менің әлі келіншегім емес қой, деп ойлағам бұл сонда. Дабыл кілт бұрылып арық бойынан тепсенге түсті. Шынтағының сәл жоғары тұсынан қатты қысып жіберген сәт жаны шығып кете жаздап көз жасаурады. Дабылдың жаңағы жайбарақаттығынан із қалмаған, қалшылдайтын секілді бетіне сыңай үңіліп, қыңбағын, деді тістенген күйі. Қатындар құсап, анау қорадағы бәлсін бе, білдің бе? Еркек болуға үйрен. Үйретем мен сені, білдің бе? Сен тым үлбірексің, үлдірексің.
Мектеп соры сенделерді қатты ұнатады. Сызылып тұрса, тәртіпті бұзбаса дейді. Ал өмір басқа, Бағдат бала. Ал мен бәрін білемін, бәрін бастан кешіп үлгердім. Тит деймнен. Әкелі жетіммін, үйдегі үшінші шешем. Екеуі тағы да бір үйге келіп тірелді. Сол үй. Бағдат қорқып кетті. Сумаңдаған сым темірмен көрпені көтеріп алып жұлып түсірді. Дабыл саспайды, асықпайды, қорқыныш жоқ. Әнеугүнігі әйел, сол жалаңаш денесін қорғалап әуре болмайды бұл жолы. Үйреніп қалғандай. Қайта іштей бір ерегі су бар ма, қалай? Қос алмасының қаншалықты үлкен екенін тіпті қос түймедағына дейін көрді ғой Бағдат. Еркек те бұл жолы айқай сүрең салмады, тістене боқтап жіберді де тезірек киінуге ұмтылды. Кеттік деп сыбырлады. Дабыл, қашамыз. Еркек адам сыртқа бұлар күткендегіден жылдамырақ шығып үлгерді. Есіктен емес, терезеден секіргендіктен бұлардың үй айнала қашқанын білгенде екен. Ал есік алдындағы темір кереуетте кемпір жатты. Дабылдың сасқан жері осы болды. Үйдің алды ашық егістік. Суарып тастапты. Іс насырға шабайын деді. Бағдаттың тұла бойын діріл буып, жылауға шақ қалғанда гүрс етіп мылтық атылды. Еркектің қолында мылтық бар болып шыққаны да бір жұбанарлығы, ол өрік жақты қарап жүріпті. Сатырда сұтыр қайта оқтады. Мылтық атқан соң батылданып кетті ме, әлде жыны қаттырақ қозайын деді ме, айқайдың көкесіне көшті. Дабыл лашыздан шұғыл шешім қабылдауға мәжбүрленді. Бағдатты бүктей-мүктей иттің үйшігіне итермелеп кіргізіп, өз домалана тығылып қалды. Себебі өрік жақтағы еркектің осылай қарай беттегені білінген. Ит ұясының осыншалықты кең жасалған бұлардың бақыты шығар. Ұзын шынжырлықты қара төбет қорқақ екен. Үйшік артында үруге де батыл жетпей, үрейленіп тартынады. Қайда кетті, әкеңнің? Еркек қаншама қаһарландым, кіжіндім дегенмен үнінде іркіс-тіркіс бірдеңе бардай. Тағы да не бәле көрінді деп темір кереуеттен кемпір күңкілдеді. Мылтық атып елді шошытқаның не? Немене, қораға біреулер түсіп жүрме? Неңді алады? Қай малыңды ұрлайды сенің, ай сорлы баламай. Бар жат же, жата берсеңші жайыңа деп шешесіне ұрысты еркек кіндік. Қап, әкеңнің қайда кетіп қалды? Тұп-тура үй ішігінің жанынан өтіп бара жатты. Қара ит шынжырын сүйретіп барып иесінің аяғына жығылды. Итінің де итінен үмітін үзіп ішінен ыңқ еткізді де бір тепті. Атаңа нәлеттілерді атып өлтіріп, еттерін итке тастар ма едім, қап деп жыларман болды еркек. Бағдат қалтырап тоңғандай, қақ маңдайдан мылтық оғы қадалатындай қорықты. Дабыл төрт бүктеле қисайып сыр бермес күйінде. Қорыққанға көз көрінеді де, не болса соған айқайсап, мамыражай мақпал түнде мылтық атып ят емес пе? Жатсаң енді қатыныңның қасына барып деді шешесі. Жатсаң жат, мен ол иттерді атып өлтіріп тынбаспын әкеңнің, деді баласы. Ызаға булығып жылап қоя берді. Несі бар бұлардың, несі бар осы жұрттың? Қорлады ғой мені. Қоймай ма енді? Тыныштық бермей ме адамға? Жылап-жылап, қорсылдап отырып, ақыры иттей болып үйіне кірді де кетті. Обал жоқ оған, деді аспанға қараған күйі. Бұл адамсымақ маған ежелден ұнамайды. Бәрін әдейі ғана істеп жүрмін. Bir жағынан сені шынықтырып жүргенім деп білгім, Бағдат бала. Өз ауылының қорасына өзі түсетін ұсақ ұрлық-жол. Мал бітіп көрмеген маубас шөптің басын сындырмай-ақ шылқа-шылқа май жегіс келетін топас жалқаудың дәл өзі. Жылқы ұрласа айналайын дерем ғой. Қой, ешкі, қым қыруға да батыл бармайды. Ел ескермейді, иесіз іздеп әуре болмайды деген мерез есеппен буыны қатпаған қозылаққа пышақ жұмсайды. Жылы жұмсағын жылбықсыдан айыратын жымысқы. Біздің бір лақты сойып, сырбаз қылып, қылтығынан мойнынан қылқындырып тұрып мойындатқам. Солай де, солай Бағдат бала. Сондықтан аямаймын оны. Ақыр соңы мынандай болды. Осыдан бір жылдай бұрын мынаусына келді. Қойында жатқан жалаңашын айтам. Мұнысы бар ғой, айтайын ба, айтпайын ба? Ақ шымылдыққа адал болмай шығыпты. Масқара, білесің бе ондайды? Нені білесің бе сен? Айта берсе енді. Әңгімен қызық. Сайратып қойып отыра бер өңкейтіп. Білмесең біліп ал, басқа ауылдан қайдан? Біздің ауылда жаңа түскен келіншекке ақ шымылдық керіліп, ақ төсек салынады. Солай әне. Жақын жеңгелер бар ғой. Солар түнмен кірпік ілмей күзетіп шығып, арғы жағын түсінесің ғой енді сен, маубас емес шығарсың. Сонымен кездерді анық жетіп көңілдер демделсе, таң ата жас келінді төбеге көтері мақтан етер. Ақ шымылдыққа адал жарық қымсына күлімсіреп, алабұрта қызарып, инабатты ғана иіліп сәлем берер. Шіркін, ондай келін жаңа тігілген отау үшінде бүкіл әлеумет әулет үшінде мейрам әкелер, деседі біздің ауыл. Осылай айтады бізде. Ал егер айтқан жерден аулақ басқаша болып шықса, ақ шымылдықтың өзі-ақ әп-сәтте қарауытып кетеді деседі. Қанша жуса да ашылмай ағармай қала береді деседі. Ондайда жосылып жүгіріп жүрген жеңгелерге обалақ. Олардың бәрі өздері кінәлідей
ақ беттеріне қара күйе жағылғандай бастарын жоғары көтере алмай жердің жыртығын тапса кіріп кетердей кіріптар күйге түседі дейсің. Бағдат бала, шет жағасын көріп біліп те жүрміз ғой. Ешкім ештеңе демесе де, біреу-біреуге білдірмесе де, адам-адамға айтпаса да бәрі бірден беп белгілі боп шыға келеді. Қазір шымылдық мүлде сирек. Бәрін де өзгерттік, үйтіп-бүйтіп. Әне әжептәуір жібіп отырып күтпеген жерден жынданды Дабыл. Тісін шықыр-шықыр еткізіп, тықыр ажырықтан ұшып тұрып қайта отырды. Жаңағы ит нағыз шошқа, деді Дабыл. Бұрындар ондай қатынды төркін жағынан бірақ шығарады екен осы ауылда. Ал бұл ең болмаса бір шықпырта сабап алуға да батпады. Тағы да бізді әтәм дейді. Зайыр біздің ит ұясында жатқанымызды біліп тұрды. Өзі де тайсақтап, сөзі де тайғанақтап кетті, байқадың ба? Қорқып, қайдан байқайын, қаяқтан байқайды дейсің мені. Сен де бір ит екенсің, алайда адамға айналуыңа көп мүмкіндік бар ғой әзірше. Ал жаңағы еркексымағың қатын бүкіл елдің төбесінде тайраңдатып қойғаны. Бүкіл ауыл түк түсінбейтіндей тепсіне теперіш көрсеткісі келетін қайтерсің. Омырауын шошыңды тауып, кемпір шалдарды қағып түсіре жаздайтынына күйіп кетесің де. Аямайтыным, азапқа салатыным содан ғой, содан. Екеуінің де ұйқылары келетін емес. Үн-түнсіз біраз отырды. Ал бізде, деді Бағдат сонда. Біздің ауылда, бәсе, деді Дабыл айқайлап жіберіп. Сен де сөйлеші. Біздің ауылда салт бойынша бар ғой, алғашқы түні келіншектің қойнында қыздар қонып шығатын еді. Бала кезім бәрі көз алдымда. Жайсангүл жеңешем түскенде ұл балалардың бәрі кетіп қалып, қыздардың ішінде қалып қойыппын. Жайсангүл жеңешем мені қуған жоқ. Сол кісінің сұлулығына қарап қыздардың ауыздарына аңқайып отыра бердім. Бір мезгілдерде оянып кетсем, ақ шымылдықтың ішінде жатыр екенмін. Бұрын ондай ертегіні кім көрген? Ақ шымылдықтың сыртынан іші сұлу екен ғой, төсегінің мамығын-ай. Ақырын ғана аңғарсам бір шетте Жайсангүл жеңешем. Әне-міне ұзатылмақшы бой жеткеніміз Сәлима отыр. Көзімді тағы бір ашып қарасам, екеуі құшақтасып алыпты. Тыңдасам, жаңа түскен Жайсангүл мен күні ертең кететін Сәлима қыз сыбдыр да көбдір сөйлеседі. Бір күліп бір жыласады. Ақ шымылдыққа адалмын ғой мен, адалмын, дейді Жайсангүл жеңешем сыбырлап. Мен де деп сыбырлай жауап қатады Сәлима. Әлде жылайды, әлде күледі екеуі. Неге күледі, неге жылайды? Ол кезде кім түсінген? Өлә таң атып қалыпты ғой, деді бір кезде Жайсангүл жеңешем. Бүгінгі түннен қорықпайсың ба, шыныңды айтшы, деп сұрады Сәлима, жаңа түскен жеңешемді құшақтап. Қорқасың ба бүгінгі түннен? Өлә, бүгін боп қалды ма? Иә, бүгін болып қалғалы қашан? Енді бүгінгі түн тілеу көкем екеуіңдікі. Қанша дегенмен де адам бір түрлі қорқатын шығара. Айтша, қорықпағандашы, деп жаңа түскен Жайсангүл жеңешем менің мына Бағдаттың бетіне сүйді. Екеуі одан әр көпке дейін дыбыссыз күліп, дыбыссыз жылап, бір-бірінің бауырына тығыла түскен. Бөлме ішінде пырдай боп үлкенді-кішілі көп қыз ұйықтап жатты сол бір түні. Мынаны қара, түк білмеймін, дейді. Дабыл орнынан тұрып кетті. Ананы қара, анаң қара, деді Дабыл. Шолпан жұлдыздың айналасында ақ шымылдық желбірей үлбіреп тұр. Кенет сол үлбірей желбіреген ақ шымылдықтың қақ жарылып ашылды, таң жұлдызын жер жүзінен жасырып ала қойды. Көрдің бе, деді Дабыл тізерлеп отыра кетіп. Бағдат тілден айрылғандай дірдек қағып басын изей берген. Арада біраз жыл өткенде сержант Бағдат Төлеев әскер қатарынан оралған еді. Зылиха, сұлуың өзгерген, деді Дабыл. Бағдаттың жүрегі сулап, бойы мұздап сала берді. Жер жүзінде ешқандай қызық жоқтай, қыз жоқтай көңілі қатты құлазды. Құрылыс отрядындағы кейбір солдат сорлар тап осындай күйге түскенде асылып өледі екен деп ойлады. Қалай сонда? Білмеймін, өзім де білмеймін, түкке түсінбеймін. Сенесің бе? Бұрынғы Жуынбаева жоқ. Бір рет жолыққанымда баяғыдай қимай-қимай қыдырып бірге жүрдік. Шашымнан иіскеп, сенің исіңе ұқсатып, ебіл-дебіл жылап пәле боп еді. Келесі бір іздеп келгенімде одан әрмен сағыныпты. Сені әңгімеміз таусылмай қойған. Жылына 2-3 рет кездесіп тұрдық. Ал осы жылдың басында тағы келдім. Сөйтсем Зылиха жоқ. Орында басқа біреу секілді. Бәлкім Бағдат бала. Мен қатесілесетін шығармын. Мен де пендемін. Солай. Жазған хаттарынан да салқындық сезілгелі, жылуға жуықтап қалғандығын ойдың түбіне түсіп, уайымның уынан арыла алмай келе жатқан жасырған жоқ Дабылдан. 2 күн ауылда әзер шыдап, 3-ші күні Зылиха жұмыс істейтін сұлу селоға сол сержант киіммен келіп кірді. Автобустардың бәрі тозып, лаха-лахасы шығып кеткен, іштері лас, сырттары сатпақ-сатпақ. Ескі тот басқан ұзын автобустан түсе сала, айналасына алақтай қараған. Білуінше осы уақыттарда тап мына тротуармен жұмысына қарай өтуі тиіс. Әне, алып қара талдардың арасында 2 қыз келеді.
солар жанындағысы Жанна ғой. Сонымен бірге жататын, жанынан артық көретін досы болып кететін талай-талай жазбады ма? Кібіртік деп жүре алмай қалды. Злиха емес, Бағдат еді жүрісінен жаңылған. Көзі бұлдырап, жанары жасаурап, екеуін алмастырып алғандай кезек-кезек қарайды. Оң жағындағы Жанна, кәдімгі Макаренко мектебінде оқыған пысық қыз. Бұл жүгіріп оқитын үйден әріректегі қызыл түнекелі үйде тұратын. Бағдатты менсінбейтін орысша оқитын Жанна. Сол жағындағы Злиха, құдай-ау, сол Злиха. Ал бұлар неге бұлай салқын жолығысып тұр? Неғып соншама жатырқап қалған? Қалайынша ғана өзгеріп кеткен өңі ме, түсі ме? Анау сарқырап ағып жатқан арыс бәлде Анон өзен ме? Анон сарқырап ақпас еді ғой. Арыс қой, арыс. Ал Злиха неге соншама алыс? Салқын ғана сәлем алысты үшеуі. Жай ғана жағдай сұрасты үшеуі. Үшеуі де үнсіз қалысты. Одан әр дүниенің астан-кестеңі шығып жүре берген. Не болып не қойғанын сезінуден қалғандай мәңгір білесе беріпті Бағдат. Не айтып не қойғандарды есінде жоқтай. Жанна бірдемелерді күңгірлеп кетіп қалды. Екеуі әйтеуір көп ілбіді тротуармен. Зорғадан кірген жұмысынан қалдым, шығарып жіберуі мүмкін деді Злиха. Тәмпік танау қусырылып, маңдайы жиырылып, беті сұрлана шаңытып бір көрінді. Шыныңды айтшы, Злиха, сен мені бұрынғыдай көресің бе деді Бағдат, бір оянып кеткендей болып. Баламысың деген, мен ғашықтыққа да коммунизмге де сенуді әлдеқашан қойып кеттім ғой деді Злиха. Енді қайда барамыз деді Бағдат. Алдымыз жарқабақ. Мен ашпын деді Злиха. Бағдат өзінің де әлі де баяғыдай балада шеп-шек екенін қатты мойындап тұрды. Бір жаққа барып тамақ ішейік те деді сасқалақтап. Қайда? Бәрі де жабылды. Арыстың сарылы биік жарқабаққа соғыла жаңғырып, жүректі суылдатты. Қыркүйектің түнгі аспанында жалғыз жұлдыз да қалмаған екен. Алдымен таңдап алғын онда деді Злиха салқын ғана үн қатып, бірақ қап-қатқыл сөйлеп. Қай жағын таңдайсың? Жанна екеуміз жалдап жатқан пәтерге бармайсың ғой. Жоқ, әлде барасың ба? Жоқ, Жаннаға бармаймын. Онда осындағы басқа бір үйге баруыңа тура келеді. Мейлі. Арысты жағалап, жарлауыт беткейді қиялап өтіп, Нуалманың ішіндегі бір үйдің бетон ауласынан шықты екеу. Есікті ашты, ешкім жоқ. Ағайын боп келетін ағамыздың үйі. Ол қыздарының бәрі оқуда қалада. Ағамыз Шымкенттің ауруханасына түскен, жеңгеміз сонда кетті деді Злиха. Қорқып тұрсың ғой өзің. Екеуі де үнсіз ғана шай ішті. Бағдаттың бір түрлі бей-жай болғаны ұрлық жасағалы жүргендей үрейгелікке түскен рас еді. Ойпырмау, осындай осыншалықты армандамаушы ма еді бұрындары? Алтын көз түн іші тып-тыныш, тым-тырысып жылы үй. 3 жыл бойы үздіге аңсаған жаны жанында. Енді не керек Бағдат балаға? Сол Злиха. Сол ма? Жоқ, бұл ол емес. Бұл бұрынғы Злиха емес. Мектептің коридорында қоңырқай қос бұрымын ойнатып қана, бұған ғана бөлекше күлімдей қарап кетіп бара жататын Злиха емес. Бағдатты көрсе қуанар, Нияз бен Дабылды көрсе жұбанар Злиха қыз бұл емес, өзгерген, мұқым басқа болып кеткен. Әскерде асылып өлген Құдайқұловтан үсіп өлгіп қалған Поляковтан артық емессің Бағдат бала. Төлейіп, асылып өлде қал, өле алсаң. Злиха теріс бұрылып үнсіз жылап тұр екен. Біраз уақыт өткеннен соң төсекті бірге салып жатқанын байқады. Оның жылағаны өзіне онша әсер етпегеннен тағы шошынған. Жатарын жатып алып қатты мазасызданды. Иелері жоқ, бөтен үй. Біреулердің төсегінде қалайша емін-еркін қонып шықпақ. Ят емес па, бір түрлі ғой, төсекті бірге салған несі? Төсек бір болғанмен көрпелер бөлек. Злиха теріс қарап оранып жатты. Бұл өзімен өзі әлек. Көзін бір жұмса Анон өзенінің бойында отрядтан бірақ шығады. Тағы бір жұмса Дабылды оның алыстағы ауылын көреді. Қайда ашып, қайта жұмып, Жайсаңгүл жеңеше, сен үйленгенде бар ғой, ақшымылтты өзім тігіп беріп, өзім тұтып беремін деп. 10 саусағы майса кесте тігіп отырыпты. Талықсып барып ұйықтап кеткенін білмеді. Бір кезде тұла бойы күйіп жанып бара жатыр екен. Ұйқылы ма, ояу ма, құшағында кім, қайда жатыр, кіммен жатыр? Злиха екен де, денесі жұп-жұмыр, күйіп жатып толда. Шаштың бұйра қоңыр бұрындарының бұлқысып барып бұрылар тұсындағы ақ тамақтағы жасы мықтай меңдіздеп таппаққа бекініп аласұралақтады. Табан астында таба алмай қиналған. Терезенің жақтауы сарт етіп ашылып кетті. Ақ пердені жел жылмалай жұлқылады келіп. Бағдат бала қатты шоршып түсті де есін жинағандай болды. Ақ шымылдықшы деді ышқына сыбырлап. Кімге айтты сонда? Құшағынан босаған Злиха солқ түсіп сәл жиналып жатты. Таң атар атпас шақ екен. Орнынан тез тұрып киініп алды Бағдат бала. Кететінін білдірді. Злиха үн-түнсіз жылап жатқан секілденді. Арыстың сарылы да, сарыны да тым бәсең тартыпты. Таң қараңғылығы қоюлана түскен.
бұлт қаптаған көзгі аспаннан жаңбыр сіркірей бастапты. Бетіне бүріккен тамшылар тым-тым мұздай еді. Жауырлауыт беткейдегі жалғыз аяқ жолмен тайғанақтап төмен түсті. Қалың баудың ішінде қарауытып тұрған үйге соңғы мәрте бұрылып бір қарады да қатты күрсінді.